Спорт тақырыбына ауысайық. Көктемгі марафон 7 сәуір халықаралық спорт күніне орай елордада осындай шара өтті. Еліміздің бас қаласындағы студенттер мен мұғалімдер арасында өткен жарыс тартысқа толы. Қыздар 5, ал жігіттер 9 шақырым қашықтыққа жүгірді. Марафонға келген қатысушылар олимпиада чемпиондары Ольга Шишигина мен Бахтияр Артаевтардың ақыл кеңесін тыңдады. Соңғы кезде денсаулық сақтау жалпы денсаулыққа көп көңіл бөлініп отыр. Мынау жалпы спорттың өзі көп көңіл бөліп отыр. Елбасы қазір қолдап неше түрлі спорт кешендерін салып отыр. Спортшыларымызды қолдап жасап қанша олимпиада чемпионы келіп отыр. Жалпы осындай денсау ұлт бәсеке қабілет дейміз ғой. Сондықтан еліміздің денсау болсын деп осындай іс-шаралар өткізіп отыр. Жалпы бүгінгі іс-шара денсаулық күніне арналған. Осы жерде жиналып жатқан кісілердің санын көріп тұрғаныңыз болар, өте көп қуантарлық жағдай.